Ал біз бағдарламамызды өзге тақырыпта жалғастырамыз. Я балдың денсаулыққа пайдасы орасан зор, бал арасын өсіріп, өнім алатын кәсіп иесін омарташы деп атайды. Омарта шаруашылығы еліміздің шығысы мен солтүстігі және оңтүстік өңірінде жақсы дамыған. Омарта табыстың қайнар көзі, өйткені пайдалы және сапалы өнімге қашанда сұраныс көп. Келесі бейне сюжетіміздің кейіпкері де осы шаруашылықпен нәпақасын тауып жүрген жан. Омарташылықтың бейнеті мен зейнеті қандай екенін бірге көрейік. Жылы вагон ішінде орналастырылған бал арасының яшықтары үнемі омарташылардың назарында. Осындай ағаш жәшіктерде қыстайтын аралардың баспанасы электр қуатымен жылтылады. Омарташылар температураның бір қалыпты болуын қадағалап, тамағын тексеріп отырады. Ал ашық аспан астында орналасқандарын жауын шашыннан қорғау үшін ерекше жағдай жасалған. Декабрь айында ма ашып қараймыз мына тамақтарын тағы да қосымша. Егер мына тамақтары аз болып тағы да нетсе, онда тамақ тағы қосымша тамақ береміз. 200 масайын тамақтарын 500 граммнан 400 граммнан солай арқайсына мына семьяға. Омарташылықпен біраз уақыттан бері айналысып келе жатқан азаматтар бұл кәсіптің қыр-сырын жетік меңгеріп алған. Қыркүйек айының соңы мен ақпан айының аяғына дейін арнайы орында сақталатын аралар наурыздан бастап еңбекке кіріседі. Омарташылар Алматы облысының Бақанас, Қоғалы аймақтарына және Шығыс Қазақстанға аттанады. Табиғатына қарай араларға қолайлы аймақтарға көшіп жүру едәуір табыс әкеледі. Ауа райы жақсы болса, бір ұяшықтан 100 килограммға дейін бал алуға болады дейді омарташылар. Ағамның идеясы Тұрсынғалидің, оның соң екеуміз ақылдасып бір семейлық отбасылық бір бизнес ашайық деп, сонымен екеуміз бірге алып кеттік. Әрине ол бір адамның қолынан келмейтін бизнес. Жолдастарымыз бар көмектесетін. Алматы, Алматы облысы, Шығыс Қазақстанда сатылады, Астанада тұрақты сатушылар сатып алатын адамдарымыз бар. Мына шағын қоймада балдың сан алуан түрі бар. Күнбағыс балы, қарақұмық балы, тағы сол секілді бірнеше түрлі әсел ыдыстарға арнайы аппарат арқылы құйылады. Гүлдер мен өсімдіктердің өсетін ортасына қарай тәтті шырынның түсі де әртүрлі. Бал өсіп келе жатқан бала ағзасына да өте пайдалы екені белгілі. Біріккен ұлттар ұйымының даму бағдарламасы бойынша қаржы бөлініп, балдың балаларға арналған 10 граммдық мынандай түрі де шығарыла бастаған. Мына міне оқушыларға арналған 10 граммдық бал. Мында таза осы Шығыс Қазақстанның балы мында. Балдан өзге мұнда тозаңы, желімі секілді өнімдер сақталған. Тозаңы мультивитаминді алмастырса, ара желімінен жасалған 10% тұнба халықтық медицинада жиі қолданылады. Ол үшін желімді медициналық спиртке 21 күн салып қою керек. Ал қала дүкендеріндегі бал түрлерінен алушылардың қатары көп. Көбінесе жылдың күз мезгіліне басталады. Жазда оның ақырын болады енді орташа, а күз мезгілінде көбірек алады. Күн суытады, я суық дегенге ана гречишный разнотравияны көбінесе ана үлкен пенсионердегі кісілердің өзі апта сайын алады десем де өтіргенбіз. Бір келісін алсаңыз, екіншісі тегін деп жарнамасы жер жаратын сырттан әкелген балға өз өнімдерімізде бәсекелес бола алады. Тек талғаммен таңдай білсеңіз болғаны.